Өз салмағыңыздың индексі көрсеткішін білесіз бе? Дене салмағының индексі қалай өлшенеді және оның адамдарға әсері қандай? Дүние жүзінде семіздікке шалдыққан адамдар саны көбеюде. Сол себепті әлем ғалымдары мен диетологтары дабыл қағуда. Дене салмағының индексін анықтау соншалықты қиын емес. Өз салмағыңызды шаршы метрдегі бойыңыздың биіктігіне бөлсеңіз болғаны. Нәтижесі 25-тен жоғары болса, сіз етшеңділікке шалдыққансыз. Онда дереу тәбетіңізді басып, спортты сергеткеніңіз абзал. Егер нәтижесі 30-дан артылып кетсе, онда біздің бүгінгі бағдарлама сіз үшін арналады. Бұл Ақылды қала және мен Данияр Алматылы. Армысыздар. Бұл толық адамдардың арашашысы профессор Орал Оспанов. Оралаға пышақсыз операция талып кеткен тәсілмен емдейтін Қазақстанды хирургтардың бірі. Бірегей десек те болады. Аталмыш операциялық тәсіл медициналық тілде лапароскопия деп аталады. Қазір операция үстелінде атыраулық етшеңді әйел жатыр. Оның салмағы 120 кг. Мақсат 45-50 келіге дейін кеміту. Профессор Оспановтың сөзіне сенсек, бір жылдың ішінде емделуші жіптіктей сымбатты әйелге айналып шыға келеді. Ал ең маңыздысы мынау. Операция жасалғаннан кейін атыраулық емделуші артық салмақтың қайта жиналуынан қорқып, өзін ас дәміне шектемеуіне әбден болады. Диета ұстап ашығудан немесе қалжыратып жіберетін фитнестен бірден бір айырмашылығы да осы. Данные операции лапароскопические, они выполняются с помощью определенного набора инструментов и аппаратов. Бұл лапароскопиялық операциялар арнайы құрал-жабдықтар мен құрылғылардың көмегімен жасалады. Мәселен, мына менің қолымдағы аспап эшелон 60 деп аталады. Түтік түріндегі бұл құралдың түбіне шығын материалы кигізіледі. Ал мына жағдайда екі жағында үш қатардан тұтқалар орналасқан кассета осы жерге қондырылады. Сосын біз оны тігілетін ағза мүшесіне салғаннан кейін мына бір тұтқа арқылы аппарат жабылады. Ал келесі тұтқа мен пышақта тігетін жабдық та іске қосылады. Мұны қосқанның нәтижесінде тігу мен кесу қатарынан жүзеге асып отырады. Ручкой уже приводится в действие и сшиватель, и нож. После этого, как только мы нажали, возникает сшивание и срезание одновременно. Семіздікке шалдыққан адамдарға операция жасаудан көпшілік хирургтар қауіптенеді. Сол себепті Орал аға Оспанов тәжірибесімен бөлісу үшін өңірлерге шығып тұрады. 30 жылдық еңбек жолында 2000-ға жуық операция жасаған хирург әріптестерінің қауіптенуіне себеп бар дейді. Мәселен, семірудің әсерінен мына емделуші әйелдің бауыры ісініп кеткен. Сондықтан операция қиынға түспек. Қауіп-қатер де қыруар, бірақ бұл салыстырмалы түрде аса ауыр операция деуге де келмес. Айталық салмағы 180 немесе 200 келіні құрайтындарды емдеу үшін алдымен қатаң диетаға отырғызу керек. Әйтпесе операция барысында емделушіден айырылып қалу қатері басым. Дегенмен артық салмақты адамдар үкілі үміттерін арқалап, елордадағы ұлттық ғылыми медициналық орталыққа тап болу үшін мыңдаған шақырым жолды еңсереді. Салтанатты сонда емделушілердің бірі. Алыстан жеткен бойда лапароскопиялық операция жасау үшін емхана кереуетіне жатқызылды. Бұған дейін талай диеталарды, түрлі ем-домдарды қабылдап үлгерген. Бірақ бәрі де нәтижесіз. Камера объективінен жалтарса да, кадр сыртынан өз басынан өткен оқиғаларды айтып берді. Кеше ғана операция жасалған екен, енді бір аптадан кейін үйіне қайтады. Бұл жолы арықтайтынына сенімі кәміл. Обещают, что эффект будет 50 килограмм где-то. Индекс массы тела у меня был 36,5. Дәрігерлердің айтуларына сенсек, шамамен 50 келі тастауым керек. Дене салмағымның индексі 36,5 болатын, яғни 117 килограмм деген сөз. Қозғалудың өзі қиынға соғатын болды. Қант диабетіне шалдықтым, жүреке салмақ түсетін, артық салмақпен күресте істемегенім жоқ. Тек қана күрішпен көректеніп көрдім. Алтыдан кейін тамақтанбауды шығардым. Қарақұмық диетасында ұстап көрдім. Сөйтіп, 3 айдың ішінде 14 килограмм лақтырдым. Бірақ ерекшелігі сол, тек нәруздармен көректену керек болды. Адам енді тек қана нәруз жеп өмір сүру мүмкін емес қой. Жеміс жидекті де жегін келеді. Қысқасы, бәрібір диета бұзылып кетеді. Всегда белки кушать. Хочется и фрукты. В общем, все равно срываешься.
Салтанат басынан өткерген операция дәл қазір басқа елге жасалып жатыр. Салмақ дәрежелері 1, дене массасының индексі ұқсас, шалыққан терті де тақылеттес. Айтпақшы, дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы баяғыда семіздікті сырқат түрі ретінде тапқан. Пластикалық хирургтардың өзі мұндай ауыр жағдайларда липосакция, яғни артық майды алып тастайтын тәсілдер дәрменсіз екенін алға тартады. Сонда айтпек керек, Орал Оспановтың айтуынша, семіздікпен күресте ең тиімдісі лапароскопиялық емдеу тәсілі. Әңгімеміздің өзегіне айналып отырған бұл әдісті іштен жасалатын операция десек те болады. Батыстық дәрігерлер семіздік ауруымен өткен ғасырдың 60-шы жылдарынан бері айналысып келеді. Себебі ол жақтарда ет жеңді адамдар көптеп кездеседі. Алайда бұл мұның бізге қатысы жоқ дегенді білдірмесе керек. Қазақ тамақтану академиясының мәліметтеріне сүйенсек, еліміздегі қыз жігіттер 25-тен кейін күрт семіретін көрінеді. Бұған себеп зат алмасу үдерісінің бұзылуы, салдарынан адам үнемі аштық сезімде жүреді. Сөйтіп ол қарны қампиғанша тойып, артынан тәтті газдалған сусын сімірейді келіп. Егер мұны тоқтатуға ерік жігеріңіз жетпесе, біздің кейіпкерлеріміздің күйін кешуіңіз бек мүмкін. Аталмыш операциядан кейін емделуші ішкен асының калориясын есептеп отырмай-ақ, көзіне түскен тағамын жей берсе болады. Асқазан сыйымдылығы бәрібір артық асты қабылдамайды. Профессордың айтуына қарағанда, адам тәбетін басу үшін басқа да түрлі хирургиялық әдістер бар көрінеді. Бірінші жолы, асқазанға арнайы баллон орнату арқылы жүзеге асады. Соның арқасында адамда тез арада тоқтық сезімі пайда болады екен. Бірақ үнемі жүрек айнып, мезігіп жіберуі мүмкін. Сондай-ақ асқазанға сақина салдыруға болады. Тура сондай сезімге тап боласыз. Оның үстіне ауруды асқындыртып жіберуі де ықтимал. Бұларға қоса тағы бір өте қарапайым тәсіл бар. Асқазанды қысқартпай, ешқай жерін кеспей, тек екі бөлікке арнай сақинамен бөліп қоюға, немесе сырып қоюға болады. Сонда сырқатқа шалдыққан адам тамақты жесе де күпті болмайды. Да, подергайте зонт. Его постоянно. Шолғыны саламыз. Оны әрдайым, ия, дәл солай. Жоқ па? Тағы да өзіңізге тарта түсіңіз. Болды, енді тіге берсек болады. Енді жібере беріңіз. Ия, жақсы. Болды, алып шығыңыз. Міне, тігісі көрдіңіз бе? Бұл тұтқамен жасалған тігіс болып саналады. Міне, біз асқазанды екі бөлікке бөлдік. Ал енді біз жаңағы тігісті бекітіп жатырмыз. Аппаратпен жасалған тігісті қолмен де мықтап бекемдеп қоюға қажет. Для большей надежности. Пышақсыз емдеу операциялары Қазақстанда біршама арзан десек те болады. Мысалы, Европа клиникаларында емделсеңіз, кемінде 15 000 евро төлеуіңіз керек. Ал Астанадағы ұлттық ғылыми медициналық орталықта бір операцияның құны 450-700 000 теңгені құрайды. Рет келгенде айтайық, ірі медицина орталығының базасында жеке лапароскопиялы хирургия бөлімі ашылмақшы. Ол жерде республиканың барлық аймақтарынан келген артық салмақты азаматтарды қабылдап, бір уақытта 15 адамды емдеу мүмкіндігі ойластырылып отыр. Одан бөлек қазақстандық дәрігерлер осы жерде елімізде бұрын-соңды болмаған жаңа институттың негізін қалаған. Адамдар семіздікпен әдемілік не сымбаттылық үшін күреспейді. Негізінен денсаулығына қатер төнбеу үшін арпалысады. Себебі артық салмақтың арты түрлі сырқат, тіпті дертке ұласуы да кәдік. Дене салмағының индексі межелі 30-дан асып кетсе, ешқандай аштық араша бола алмайтынын 10 минут бойында дәлелдей алған сияқтымыз. Оның шешімі басқа емес, ақ халатты абзал жарындардың қолында екенін тағы да ескертеміз. Тек ғаламтордағы қилы кеңестерге сене бермегеніңіз абзал. Одан да біздің Орал Оспановтай білікті мамандарға жолыққаныңыз жөн. Ақылды қала бағдарламасының ұжымы сіздер үшін пайдалы ақпараттарды іздестіруді жалғастыра бермек. Сондықтан назарларыңыз тек 24 кезетте болсын. Амандықта жүздескенше.